Жергілікті билік органдары халыққа қол жетімді болуы тиіс, бірақ іс жүзінде олай емес. Сондықтан тұрғындардың жергілікті билік органдары жұмысының тиімділігін бағалау жүйесін пилоттық жоба ретінде енгізу қажет деп санаймын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Қазір Ақтөбе облысындағы Алға ауданында күн боратып жатыр. Бірақ соған қарамастан біз жергілікті тұрғындармен тілдесеміз, әкіммен кездесеміз. Ненде проблема бар? Соны анықтап қайтамыз. Бұл әкім бағдарламасы Жасын Біркенов пен ендеше кеттік. Алға ауданының әкімі өзі жас жігіт. Менен небәрі 2 жасқан үлкен екен. Қазір осы азаматпен кездесіп көрейік. Аудан әкімінің аппарат басшысы Болатбек Тәңірбайұлы. Кім деген? Болатбек Тәңірбайұлы. Тамаша, есімім Жасын, әкім бағдарламасы. Біз әкімге жолығып деп келіп отырмыз. Әкім, бүгін осы парта облыста, қазір ауданда, регионалдық оперативный штабтың отырысы басталды жаңа онда, облыста сол жаққа. Қашан келеді ол түстен кейін? Түстен кейін мен айта алмаймын. Азаматтарды қабылдау күні ғой бүгін. Бізде Нұр Отанда қабылдау болу керек бүгін. Бірақ кеше бәріне хабарладық, потому что ертеңге ауыстырдық сағат 10-ға. Тап қазір әкім өз орнында жоқ екен, облыс орталығына іссапармен кетіп қалған, кетіп қалыпты. Енді күтеміз. Келіп, бізге сұхбат берді, уәде етіп отыр, күтуге тура келіп. Әзірге халықпен барып тілдесіп көрелік. Біз осы ауылдағы ағайынның тіршілігімен танысайық деп келіп отырмыз. Алға қаласының тұрғындары қалай тұрып жатыр, өмір қалай? Проблема бар ма? Тұрам деген адам ол күнін көреді, тұрады. Проблема бар ма әлеуметтік? Шешілмей жүрген? Шешілмей жүрген менде жоқ мысалыға. Проблемалар бар ғой, тазалық. Тазалық? Енді мусорлар уақытылы алынбады. Енді алынады, бірақ уақытылы емес қой енді. Су, жол. Жолдар енді жақсы, өзіңіз көріп отырсыз. Уақытылы тазарса вообще керемет болады. Не алаңдатады осы халықты? Халықты? Иә. Енді ақша шығар, енді көрсік бәрі қымбат, газ продуктының бәрі. Мусор көп, мына мусор жағында мен бақтамаймын. Жинамай ма қоқысты? Қоқысты енді анда санда көремін, мына жергілікті жинап алып келеді, баклаж, қағаз. Енді олар жиналады ғой, күнде жиналып отыр. Ана стройка жүрген жерді сол неге тазаламайды? Жас әкімді бізге облыс орталығы Ақтөбеден іздеуге тура келді. Қателеспесем, осы Ақтөбе облысындағы ең жас әкімдердің бірісіз. Солай ма? Солай. 34 жаста ма? 35-тен. 35-те? 35 жаста, аға. Нұрлан мырза, енді бірінші мынау әуелгі сұрақ, Алға ауданда қазір негізгі проблемалар қандай? Жалпы Алға ауданында 12 ауылдық округ, 28 елді мекен бар. Ең басты мәселелердің бірі жол мәселесі. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, қазір таңда Ақтөбе хандығы жолы бастау алды. Осы жыл осы Алға қаласына 20 мыңға жуық халық тұрады, сол жерге қатынайтын халықтардың барлығының көптен біраз жылдан бері көтерілген мәселесі еді. Ол міне өзінің шешімін табуда. Қазір таңда біздерде осы елді мекендерге баратын жол мәселелері үлкен күрделі мәселелердің біріне айналып отыр. Ол мәселелердің бірі жылдан жылға қазір өзінің жоспарлы түрде шешімін тауып келе жатыр. 28 елді мекеннің ішінде қанша ауыл таза ауызсумен қамтамасыз етілген толық? Бізде қазір таңда 20 елді мекен ауызсумен қамтамасыз етілді, яғни біз былай пайызын шақын 94.6% қазір таңда біздің ауданның ауызсумен қамтылып отыр. 97.5% қазір таңда біз көгілдір отынмен қамтамасыз етіліп отыр. Біз міне қазір осы Тамды деген ауылдық округ бар, соның Еркін Күш Талтысай деген елді мекені бар. Екі елді мекенге қазір таңда біз жоба әзірлеп қойдық. Еркін Күш ауылына осы аудандық бюджеттен құрылыс жұмыстарын бастап кеттік. Осы жылдың аяғына дейін аяқтағымыз келіп отыр. Және Талтысай деген елді мекені бар. Оған келесі жылы облыстық бюджеттен қолдау тапты. Қаражат көзіне 60 миллион көлемінде.
Соның келесі жылы Талсай ауылы Талсай ауылына да біз көгілдір отын қамтамасыз етеміз. Және тағы да бізде осы Жерұйық деген Ішқұдық деген ауылдық округтің Жерұйық деген елді мекені бар. Ол жерде де осы ауыз сумен қамтамасыз етілді. Енді көгілдір отын көптен бері мәселе болып отыр еді. Көгілдір отын келесі жылы жоба жасап, 23 жылы мысалы көгілдір отын орнында бір жоспарлап отырмыз. Қандай проблема бар? Проблема қар тазаламайды. Сол жол тазаламайды. Жолдың бәрі қотыр-қотыр қараңдар. Мұз болып отыр бәрі. Проблема сол. Акиматтың алдын тазалайды да бөтен жер тазаламайды. Сол жалбымыз, басқа жалып жоқ. Алға қаласының тұрғындарымен тілдескен кезде қар уақытылы тазаланбайды деп жатыр, сөйтіп шағымданып жатыр. Жалпы енді бізде қазіргі таңда осы Алға қаласының ішінің өзін бір мердігер тазалайды. Жалпы осы қызметке келген кезде біз ауылдарды, елді мекендерді аралаған кезде ауданаралық жол болсын, ауыл ішілік жолдары болсын, Алға қаласының ішкі жолдары болсын, осы қар тазартылуға үлкен деген наразылық көп мәселелер көтерілді. Яғни біз оны мәселені анықтап келген кезде осы қар шығаруға қаражатын аз бөлінгеннен техникалар бар, тиісті жаңағы мердігерлер олар көп қатыспайды деген мәселе көтерілді. Сондықтан біз әріптестермен ақылдаса келе осы 22 жылға алдағы жылға біз оның осы қар тазартылу жұмыстарына аудандық бюджеттен қаражатты екі есеге көбейтіп жатырмыз. Ол жерде біз ауыл әкімдеріне осы Алға қаласының әкімі Нұрбол Есенгелді Сүрбаев деген әріптесімізге өзіміз нақты сол ауылдың әкімдерін барлығын тапсырма берілді. Міне аудандық бюджеттен біз қазір таңда қаражат көлемін көтеріп жатырмыз. Техникасы бар, мердігерлерді қатыстырып, сосын осы ауыл аралық жолдар, аудан аралық жолдар, қала іші болсын, ауыл іші болсын жолдарды біз тиісті деңгейде тазартып, ешқандай наразылық әкелмеуге тырысып жұмыс жасауымыз керек деп. Сіздей адамдарға әкім көмектесе ме? Әкім? Жоқ, мен ештеңе алмаймын. Ешқандай көмекті, ешқандай көмекті алып жатқан жоқ. Алдында былтыр барғанымда айқайлап шығарып салды. Неге? Мен үй сұрап барған мүгедек баламен қазір 21-ге келді, 18-ге толған кезде барғанмын, осындай рұқсат еткен осындай. Және 4-ші этажда тұрамыз подъездімізде. Кеміртесек далаға шығара алмаймын баланы. Сондықтан үй сұрағанмын. Енді положено мүгедек балаға положено дегесін бардым. Бұлай бармаймыз ғой, енді керек нәрсе. Көмектесті ме? Жоқ. Не деді? Документ тапсырды, соңынан документ тапсырдым, жетті. Мен әлі күнге шейін білмеймін, хабарда жоқ, хатта жоқ. Үй сұрап қайта-қайта келем, үйдің спискінде тұрмын, жеті балам бар. Нешінші болып тұрсыз кезек? 46-шы болып тұрмын. Көп балалы анаға ешқандай көмек жоқ әкімнен. Осы мәселемен кіріп жүрмін, жықықаның жігітімен де келіп кездесіп кетіп жүрмін. Апа кезекте тұрсыз, кезегіңіз келгенде аламын деп айтады болғаны. Менің үйімді келіп комиссия ешқандай тексеру деген жоқ менде. Менің үйімде бірге бар, балдарыммен басқа көрдері жоқ, амал жоқ, сіздің бірге болса бірге болсын таланып отырмыз. Бізге бірнеше осал топтағы азаматтар кездесті. Мәселен, көп балалы аналар да кездесті, сосын мүгедек баланы тәрбиелеп жүрген ана деген жалғыз басты ана да кездесті. Олардың барлығының айтатыны бір тілегі де, талабы да бұл тұрғын үймен қамтамасыз ету. Қазіргі таңда бізде Алға ауданында 1677 кезекте тұрған осал топта үйге мұқтаж адамдар бар. Олардың өздеріңіз білесіздер, бірнеше топқа бөлінген. Яғни қазіргі таңда бізде осы 5 қабатты 60 пәтерлі үй көтерілді. 5 қабат 60 пәтерді аяқтайтын болсақ, осы кезекте тұрған біздің мұқтаж тізімде тұрған мұқтаж тұрғындарымызды сол үймен қамтамасыз етуіміз керек. Және де сонымен қатар соңғысын дәл сондай 5 қабат 60 пәтерлі үйдің құрылысын бастап кеттік. 22 жылы аяқталады. Енді әрине қазір таңда кезекте күніге мына пәтер берілген сайын кезекте тұрған біздің тұрғындарымызда саны көбеюде, бірақ енді біз осылай үй салу арқылы соларды үймен қамтамасыз етуге жұмыс жасап жатырмыз. Әкімнің жұмысын қалай бағалайсыз? Жас әкім екен өзі? Жақсы. Жұмысы енді істеп жатыр ма? Істеп жатыр. Қолдан келгенше бәрін істеп жатыр. Аудан әкімі істеп жатыр, стройкалардың бәрін істеп жатыр. Жаман емес. Асфальт жолдарының бәрін оңдаған, бордюрлерді де істеген. Әкімнің жұмысына қандай баға бересіз? Нөл деген баға беремін мен. Неге? Өйткені вообще қаралмайды. Тазартса сол акимат жақ тазартады, бөтен мектептің қасын еш жер тазартпайды, балнша жақта көшелерді вообще тазартпайды. Аудан әкімінің жұмысын қалай бағалар едіңіз? Енді оны қайдан білейін, оны мен әлі танымаймын деп бір жас бала дейді. Әкімнің жұмысына көңіліңіз толмай ма сонда? Болмай тұр. Квартплатымызды кекеттайға шексек қиямын дейді. Әкімнің жұмысына қандай баға бересіз? Әкімді мен танымаймын да. Бірігіп келді деген, бірақ танымаймын. Жұмысы көрінді ме, көрінбей ме істеп жатқан?
Yok, bugün istiyatkan çağırır, bırak ben bilmem onu istiyatkanı. Jalpı akım, ауылда болып жатқан, елдегі болып жатқан барлық проблемаларды білу керек. Барлық проблемаларды біліп, халықпен кездескеннен халықта әкімді бір-бірін таниды. Сіз барлық проблеманы білем деп деп басып айта аласыз ба? 90% білем. Елді мекендерді барлық проблемаларды. Оларды шешуге, жұмыстанып жатырмыз. Қазір таңда мысалы елде болып жатқан 90% деп отырғанымыз, 90% проблемаларын біз білеміз және де ол бойынша біз қандай шешім қабылданатынымызды, неше жылда ол жұмыстар жүзеге асыратынымызды нақты өзіміздің жоспарымыз бар. Жас әкімнің жоспарлары тың, мақсат міндеті айқын. Қош, олай болса халықтың тілін тауып, мәселелерін шешіп болса екен.